Ақтөбеде вирусты пневмониядан қайтыс болғандар саны 10-нан асты. Медицина орталығы мен Қарғалы және теміржол ауруханаларындағы пульмонологиялық стационарларда 360 адам ем қабылдап жатыр. Науқастар саны өсетін болса тағы бірнеше мекемеде орындар ашылады. Дегенмен дәрігерлер пневмонияның таралуы шарықтау шегіне жетіп, енді қайта азаятынына сенімді. Өйткені бірер күн бұрын ауруханаларға тәулігіне 100 адамға дейін түссе, кеше 70-ке тарта науқас жатқызылды. Індет жұқтырғандар арасында дәрігерлер де бар. Жалпы пневмониямен күреске қажетті медицина мамандарының жетіспеушілігі байқалады. Әсіресе терапевтер мен жалпы тәжірибе дәрігерлері тапшы. Жергілікті билік өкілдері мен санитар мамандар ақтөбеліктерден мейлінше қауіпсіздік шараларын сақтауды сұрайды. Қазір 192 мониторинг топ жұмыс жасап отыр. Олар бүгін күнге 2600-дей нысандарды тексеріп, оларды кемшіліктерді анықтап, тиісті органдарға шарасын алуға жіберіп жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, осы жағдай одан әрі ушығып кетпес үшін әрқайсымыз өзімізден, туыстарымыздан, айналамыздан бастап талаптарды сақтауды қарауымыз керек.